Соңғы 100 жылда Каспий теңізінде итбалық саны 10 есе азайды. Қазір 100 мыңнан аспайды. Егер бұрын оларды бағала терісімен майы үшін заңсыз ауласа, қазір негізден балық ауларында шырмалып, қоршаған ортаның ластануы мен қорек жетіспеуінен қырылып жатыр. Итбалық Каспий теңізінде мекендейтін сүтқоректі жануарлардың жалғыз түрі. Әзербайжанда оны қызыл кітапқа енгізіп, 1952 жылдан бері аулауға тыйым салынған. Итбалықтар Әзербайжан жағасына тек наурыз, сәуір айларында ғана көшеді екен. Барлық ел Каспий жөнінде конвенцияға қол қойды. Онда экологиялық ереже жазылған. Өкінішке қарай бұл құжаттар тек қағаз жүзінде қалды. Балықшылар мен кемелерден итбалық мекендейтін аймақты қорғауымыз керек. Халыққа оларды өлтіруге болмайтын түсіндіру қажет. Әлі май қабатын жинап үлгермеген итбалық төлі суда ұзақ қала алмайды. Сондықтан түнде жағаға немесе жартасқа шығады. Сонда оларды мазалауға болмайды. Итбалықтар негізінен тап осы кезде қырылады.